Кеш жарық, сейсенбіге келіп түскен ақпарат легімен таныс болыңыз. Қазір көретіндеріңіз. Индрайв такси жүргізушілеріне қалалар арасында жолаушы тасымалдауына тыйым салынуы мүмкін. Жаңа талап қашан күшіне енеді? Күнкөріс көріп, жабасатқан адамдарға нелер болады ғой? Бұл такси қызметі тоқтаса жүргізушілер қайтпек, ал жолаушылар діттеген жеріне қалай жетеді? Тараз қаласы әкімдігінің бір топ қызметкері мемлекет мүлкін қалай майшелпекке айналдырған, ел қоржынына 100 миллион теңгеден аса шығын келтіріп деп күдіктелінген шенділерді қандай жаза күтіп тұр? Алматыда аса ауыр қылмыс жасалды. Бір түнде ерлі-зайыпты қос зейнеткерді өлтіріп, үйін өртеп жіберген күдікті ұсталды ма? Бұл қылмысқа біраз дайындалғанына көз жеткізіп отырмыз. Күдіктінің бұл отбасына қандай жақындығы бар? Өзен жағасында селфиге түсемін деп суға батып кетті. Түркістан облысында 3 күннен бері табылмай жатқан 16 жастағы қызды іздеу жұмыстарына неге туыстарының көңілі толмай отыр? Бір машина 6 адам не болады ол? Не істей алады 6 адам? Оқиға куәгерлері не дейді? Жыл басынан бері көлікті мас күйінде басқарған 12 мың жүргізуші жазаға тартылған. Ал жол көлік апаттары салдарынан көз жұмған қазақстандықтар саны 2 мыңға жеткен. Демек, жолдағы қауіпсіздік шараларын күшейту кезек күттірмес мәселеге айналып отыр. Сол үшін үкімет басшысы көлікті мас күйінде айдайтындарға қатысты заңды қатаңдатып, құқық бұзушылықтардың алдын алу тәсілдерін қайта қарауды тапсырды. Елімізде жыл сайын жол апатынан 2000-нан астам жолаушы қаза тауып, 19 мың кісі жарақат алады. Ол аздай небәрі 6 айда 12 мыңнан астам жүргізуші көлігін мас күйінде тізгіндепті. Бұл сұмдық деректі ішкі істер министрлігі таратып отыр. Жол көлік оқиғасына елді мекен сыртындағы жолдардың уақытылы әрі сапалы жөнделмеуі себеп. Ведомство басшысы Ержан Сәденовтің айтуынша, республикалық жолдардың, яғни 95 мың шақырым трассаның тек 3% ғана талапқа сай. Сол үшін облыс орталықтарының арасын кемінде 4 жолақты жолмен жалғауды ұсынады. Шұғыл түрде 4 және одан да көп жолағы бар 6 мың шақырымнан астам жол салу қажет. Интернет такси жүргізушілері пайда табу үшін ұйқысыз және демалсыз көлік басқарады. Медициналық тексеруден өтпейді, көліктің техникалық жағдайы тексерілмейді. Осылайша адамдардың өміріне қауіп төндіреді. Демалыс, мереке күндері пойыздарға және автобустарға билеттердің жоқтығынан такси жоғары сұранысқа ие болады. Интернет платформалар арқылы жұмыс істейтін таксилердің де жұмысын заңмен реттеу қажет, дейді министр. Себебі олар бар норманы сақтамайды. Сол үшін келесі жылдан бастап такси қызметімен айналысатын интернет агрегаторларға қойылатын талап күшейтіледі. Просто жол нашар, жолда кедергілер көп, сондықтан айналып өту жерлері көп, сол себептен көбінесе авариялар болады, ДТП-лар. Сосын көбінесе жылдамдық қой. Енді жас балалар қаттайды, өзің білесің. Қарамайды алдарына, телефонда отырады, алдарына қара көріп қой. Осында барай болмайды. Премьер-министр Олжас Бектенов жол құрылысының ұзаққа созылуы кісі өліміне әкеп соғып жатқанын айтты. Себебі құрылыс аумақтарында жол белгілері мен ақпараттық қалқандар, уақытша жол таңбалары жоқ. Әрі автожолдардың басым бөлігі ескі стандарттар бойынша салынған. Ал басты проблема көлікті мас күйінде басқаратындар азаймай тұр. Жыл басынан бері 6 миллионға жоқ жол ережесін бұздың жолы кесілді. 12 мыңнан астам мас жүргізуші ұсталды. Тәжірибе көрсеткендей, мұндай тәртіп бұзатындарға өте қатаң шаралар қолданылуы қажет. Сондықтан осындай құқық бұзушылықтардың алдын алу тәсілдерін қайтадан қарау қажет деп санаймын. Бұдан бөлек жылдамдықты асыратындарға қатысты жаза күшейтіледі, деді министр Сәденов. Қазір тиісті заң жобасы сенатқа жолданған. Ал көлікті мас күйінде не куәліксіз тізгіндегендерге 7 жылға дейін жүргізуші куәлігін алуға тыйым салынбақ. Сонымен қатар министр жол бойына жарық шамдарын орнатып, тротуарлар мен жаяу жүргіншілер жолағын салу керек, дейді. Өйткені дәл осы қажетті инфрақұрылымның жоқтығынан жаяу жүргіншілер өлімі көбейген. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Елімізде Индрайв, Яндекс такси қызмет арқылы қала арасында жолаушы тасымалдауға шектеу қойылуы мүмкін. Нақтырақ айтсақ, такси жүргізушілеріне тек 50 шақырым қашықтыққа ғана қатынауға рұқсат берілмек. Бұл бастаманы көлік министрі Марат Қарабаев көтерді. Жауапты ведомство басшысы жаңа талаптың көмегімен қалааралық бағыттағы автобустарға сұранысты арттырамыз деп отыр. Ал жолаушы тасып күнелтіп жүрген қарапайым такси жүргізушілерінің пікірі қандай? Тақырыпты әріптесім Абай Нұржанұлы тарқатады.
Қазір тұрақты жұмысы жоқ жандардың дені индрайвер қызмет арқылы алыс жолға адам тасып табыс тауып жүр. Оның үстіне бұл қосымшаға жолаушылар арасында да сұраныс жоғары. Бірақ көлік министрі Марат Қарабаев такси жүргізушілеріне қала арасында қатынауына шектеу қойылуы мүмкін дейді. У индрайва не будет возможности заниматься перевозкой. Индрайверлердің енді 50 шақырымнан ұзақ жолаушылар тасымалдауына мүмкіндік берілмейді. Бізге маңыздысы қауіпсіздік. Қазір заңсыз жолаушы тасымалдап жүрген көліктердің көбінің рөлі оң жақта, не оң жақ рөлді сол жағына өздері ауыстырған. Мұндай көліктердің жол апатына түсуі жиілеген. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін адамдар тұрақты автобус қызметтерін таңдауы қажет. Онда жүргізушілер медициналық тексерістен өтеді. Яғни ережені елемей жолаушы толы көлікпен жүйткігінің соңы жан түршігерлік жол апаттарына әкеп соғып жатыр деген пікірде министр. Сондай-ақ жаңа талап арқылы ұзақ жолға шығатын автобустардың жұмысын жандандыру көзделген, ал такси жүргізушілері бұл бастама ақылға қонымсыз дейді. Жұрттың бәрі қазір жұмыспен қамтамасыз етілмеген ғой. Әйтеуір бүйтіп үйін бағу керек, бала шағасын бағу керек. Сол үшін жүреді ғой адам, еріккеннен жүрмейді ғой. Ол да риск, былайша қарасаң. Қаншама жерге, қаншама жанды жеткізу керек. Енді күн көріс көріп отыр, жабыс атқан адамдарға нелер болады ғой, ауыр тиеді ғой. Негізі жүре берген дұрыс қой. Енді үкіметке налог төлеп отырған жоқ па? Төлеп отырса болды, жүре берген дұрыс қой. Көпшілік такси қызметіне шектеу қоймай, қайта жүргізушілерді қатаң бақылауға алған дұрыс деп санайды. Алайда жауапты ведомство басшысы жаңа ережені енгізбес бұрын халықтың талап тілегін ескереміз деп отыр. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, Информбюро. Тараз қаласы әкімдігінің бір топ қызметкері тергеуге алынды. Шенділер мемлекеттің мүлкін майшелпекке айналдырды деген күдік келінген. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігінің өкілдері мәлімдеді. Белгілі болғандай, ақжағалылар мекеменшісіндегі мүліктерді ебін тауып есепке алмаған, яғни коммерциялық жылжымайтын мүлік, халық тұтынатын тауар және сот шешімімен мемлекетке қайтарылған нысандарды астыртын жекешелендіріп алудың жолын тапқан. Ол үшін қолдан құжат жасап, бір қатар нысандарды емден үлгерген. Қазір нақты қанша шенеуніктің бұл іске қатысы бар екені анықталып жатыр, бір анығы келтірілген шығын көлемі 100 миллион теңгеден асады. Қала әкімшілігінің қызметкерлері мемлекет кірісіне түскен тауарлық материалдық құндылықтардың есепке алынбауын пайдалана отырып, ресми құжаттарды қолдан жасау жолмен соттардың үкімдері бойынша тәркіленген коммерциялық жылжымайтын мүлікпен халық тұтынатын тауарларды мекеменің балансынан заңсыз шығарып алған. Аталған азаматтардың заңсыз әрекетінен келтірілген залал сомасы 100 миллион теңгеден асады. Алматыда адам шошырлық аса ауыр қылмыс жасалды. Бір азамат бір түнде ерлі зайыпты қос зейнеткерді өлтіріп, ізін жасыру үшін жәбірленушілердің үйін өртеп жіберген. Қызыл жалында қалған мәйіттің бірі түгел жанып кетіпті. Ол марқұм пышақтан өлді ме, әлде тірідей отқа оранып жан тапсырды ма, әзірге белгісіз. Бір анығы, қасақана қылмысқа барған күдікті бұл отбасымен бұрыннан араласатын адам болып шықты. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртайұлы жалғастырсын. Адам айтса шошитын қанды қылмыс жұмадан сенбіге қараған түні болды. Ел қалың ұйқыда жатқанда бір ер адам төрт кісі тұратын үйге келіп 71 жастағы ақсақалды кеудеден пышақпен ұрып жер жастандырған. Көршілердің айтуынша ол сәтте қыбыр тұрмақ сабырда естілмеген. Маңдағы жұрт тек жарылыс болып өрт басталғанда ғана жанталасып сыртқа қарай ұмтылған көрінеді. Қазір төрт отбасы тұратын жапсарлас салынған үйлер толық қирап қалған. Он мог убить нас всех. Өртті сол қасқой қойды. Газды қосып от жағып осында тұратын 13-тен астам адамның бәрін өлтіре жаздады. Көршілеріміздің бірі оянып дабыл қақпағанда осындағы тұрғынның барлығы жер жастанар еді. Қасақана қылмыс жасаған адам бұған дейін де келіп кетіп жүретін. Бұрын сотталған деп естідім. Бақилық болған зейнеткерлердің қызымен араласатын. Среди ночи слышу бух, взрыв такой. Түн ортасында жарылыстың дыбысын естідім. Мен жоғарыда жатқан едім. Төмен түсейін десем, біреу сатын алып тастапты. Секірдім де жарылыс болған үйге қарай жүгірдім. Кіргенім сол еді, еденде кеудесінен төрт рет пышақталған ер адам жатты. Қасында кішкентай бала тұрды. Екінші зейнеткерді таба алмадым. Куәгердің айтуынша, адам қолынан өлген зейнеткердің бірі дәл осы жерден табылған. Ол пышақталған күйде жан тапсырып жатқан. Бұл сұмдықты көрген көршісі оны бірден арқалап дәл мына жақпен сыртқа алып шыққан екен. Айта кетсек, негізі мұнда бұрын қабырға болған, бірақ та ол әлгі күдікті өз қылмысын жасыру мақсатында қойған өрттің салдарынан қирап қалған.
Ал екінші мәйітті өрт сөндірушілер алып шыққан. Көршілердің айтуынша отта қалған зейнеткер әйелдің денесі түгел жанып кетіпті. Күйгені сонша пышақ іздері тұрмақ марқұмның кім екенін танудың өзі мүмкін емес дейді. Куәгерлердің сөзіне сенсе қолын қанға малған қаскөй жәбірленушілерге бейтаныс адам емес. Бұған дейін талай келген үйдің бұрыш-бұрышын жатқа біледі. Ол бұл қылмысқа ұзақ уақыт дайындалғанға ұқсайды. Бұл деректі полицейлер де растады. Бұл қылмысқа біраз дайындалғанына көз жеткізіп отырмыз, өйткені үйге сол жәбірленушілердің үйіне өз көлігімен келмей, көлігін бірталай көше бұрын тастап кетіп, жаяу келіп, сонан соң сол қылмыстық әрекетін жүзеге асырғаннан кейін сөйтіп жаяу көлігіне жеткен. Ал көршілерінің айтуынша ол күдікті өрт өшіп, мәйіттер табылған соң оқиға орнына қайта келген. Ештеңеден хабары жоқ, тек көмек беруге келген адамның кейпін танытты дейді. Бірақ полицейлер оның қылмысқа қатысы барын әшкерелеген сәтте бірден ұстап, 46 жастағы азаматты уақытша ұстау қапасына қамаған. Болжам бойынша оқиғаға зейнеткерлердің қызы мен күдікті арасындағы жанжал себеп. Көршілердің айтуынша ер адам сол бикешпен көңіл қосқысы келген, бірақ оған қыздың әкесі үзілді-кесілді қарсы болған екен. Бүгінде бұл сұмдық жайтқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Оразай Нұртайлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Түркістан облысында 16 жастағы қыз өзен жағасында селфиге түсемін деп суға батып кетті. Ақерке Сұлтанбектің денесін туыстары 3 күннен бері таппай жатыр. Бойжеткеннің жанында досы болып талайды, ол ағашқа жармасып аман қалған. Қыздың жақындары құтқарушылардың жұмысына көңіліміз толмайды деп отыр. Айтуларынша іздестіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатқан жоқ. Бұл үш күннен бері іздестіріліп жатқан Ақерке Сұлтанбектің соңғы суреті. Сайрам өгем саябағындағы өзен жағасында фотоға түскен қыз бен жігіттің аяғы тайып, суға ағып кеткен екен. 23 жастағы жігіт ағаштан ұстап аман қалса, 16 жастағы бойжеткеннің денесін туыстары таба алмай қиналған. Бала да бірге қол ұстасып түсіп кеткен деді. Бірақ енді бала, білмеймін, несі көретін жарығы бар шығар, бала біраз жер ағып кетіп, есімді жинап шықтым дейді. Қыз қалдан ұстап қалған бала. Қыз сол үйі ағып кеткен. Көргендер тек қолын бетіп көтерген, біраз жерге бар қолын бетіп көтерді дейді. Ол басқа ешнәрсе көрген жоқ. Біз куәгерлер айтысы сол болды. Іздестіру жұмыстарына бүтін Қасқасу ауылының тұрғындары да кіріскен, ал құтқарушыларды әрең шақырттық дейді қыздың жақындары. Бар жоғы 6 маман келіпті, бірақ бұл өте аз дейді елді мекен жұрты. Бүгін Шымкенттен алдырдық. Не өзелі халыққа Түркістаннан жіберуге болмайды, Түркістан адам шақырмаймыз дейді. Шымкенттен бірақ машина жіберді. Бір машина 6 адам не болады ол? Не істеді 6 адам? 6 жүр әлі істеп жатыр. Тағы адамдар жіберсін деп сұранамыз жан-жақтан. Тауып берді, үшінші күн келін кетпеді. Ал төтеншеліктердің ақпараты мүлдем басқа. Жауапты департаменттің өкілдері 60-қа жуық адам іздестіру құтқару жұмыстарына тартылғанын жеткізді. Бүгін бізде іздестіру жұмыстарына 114 жеке құрам қатысып жүр. Ол 58 адам төтенше жағдай министрлігінің қызметкерлері, 10 адам полиция департаментінің қызметкерлері, жергілікті атқарушы органдардан, орман шаруашылығының қызметкерлері және де туған туысқандар көмектесіп. Селфиге түсем деп суға батып кеткен Ақерке үйінде 6 баланың ортаншысы, әкесі екінші топтағы мүгедек. Түркістан қаласында тұратын отбасы қыздары Төлеби ауданына рұқсат сұрамай кеткенін айтады. Бұл жағдайға қатысты әзірге қылмыстық іс қозғалған жоқ, тергеу қыздың денесі табылған соң басталады дейді полиция. Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Информбюро. Атырауда балық шабақтары жаппай қырылып жатыр. Су бетіне қалқып шыққан өлекселерді тұрғындар көріп дабыл қақты. Қала іргесіндегі канал бойынан 30 келіге жуық шабақ табылыпты. Мамандар су маржандарына оттегі жетіспей қалуы мүмкін деп отыр. Сондай ақ су температурасының көтерілуі себеп деген болжам жасады. Толығырақ әріптесім айтып берсін. Қала іргесіндегі теплый арнасы балықтардың өлексесіне толған су бетіне қалқып шыққан сазан мен мүңкенің шабақтарын көрген қараша бірден дабыл қағып мамандарды шақыртыпты. Сол маңда тұратын жұрт өлексенің иісі ауаға таралып, тынысымыз тарылды деп отыр. Каналдың бәрі кеңітті ғой. Қана екі күн болды ғой анда қазғандарына.
шіркінде оққа дәрі. Содан кейін мына балықтарын етіп отыр. Тетіс бар ғой, содан шығып жатқан су қойынды бұл. Ол бұрын болған жоқ, осы мына балықтар өлгеннен кейін басталды. Мына иістің шамалы, мына ыссылық, су қайнап тұр, отысына көрдіңіздер ме? Ал Жайық Каспий облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы комиссия құрып оқиға орнына барғандарын айтады. Олар балықтардың жаппай қырылуына су температурасының күрт көтерілуі мен оттегінің жетіспеуі себеп деген болжам жасады. Қазір мамандар шығынды есептеп, су жәндіктерін құтқару жұмыстарын қарқынды жүргізіп жатыр. Балықтың өлімі туралы ақпарат расталды. Анықтау барысында көктемгі су тасқын салдарын Жайық өзен жағадан шығып, өзен суы төгілу арқылы Соколок арнасына түскені анықталды. Сонда аяқ су тасқыны кезінде Соколок арнасымен бірге балықтар төгіліп, теплый арнасына түскен. Балықтардың өлімінің болжам себебі теплый арнасында су температурасының жоғарылауының суда оттегінің болмауы. Кешелі бері жүргізілген тазалау жұмыстарының нәтижесінде 28 келі балықтардың өлексесі жиналған екен, бірақ бұл көрсеткіш әлі де өсу мүмкін дейді мамандар. Оған қоса өңірде мый қайнатар ыстық қазір су температурасының өзі 39 градусты көрсетіп тұр. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан. Назарларыңызда Информбюро. Алматы облысындағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының мамандары жалақыларының шамадан тыс аз түскеніне наразы. Қараусыз қалған қарттардың күні-түні қасынан табылып, үлкен кісілердің ауыр мінезіне көніп жүрген жандар еселі еңбек лайықты бағаланбайды. Айлығымыз шайлығымызға жетпей, соңында қарызданып, қауғаланып қаламыз деп күйінеді. Қарттар үйіндегі қызметкерлердің жанайқайын әріптесім Бауыржан Жақсымбет тыңдап келді. Сосын қыздардың айлығымыз аз, бәрімізді қалды. Мұнайдың алғын 27 мың айлық алды. Мұнай қиналды қоймайды. Бұл Қонаев қаласында орналасқан әлеуметтік қызмет көрсету орталығының бір топ қызметкерлері. Қарттар үйінде еңбек ету оңай емес. Анадай мейірім, баладай көңіл асқан жауапкершілік пен ыждағаттықты талап етеді. Бұл талаптың үдесінен шығуындай шығамыз, бірақ есіл еңбегіміздің өтеуі тиын тебен. Жұрттың жалақысы өссе, біздікі азайып барады дейді олар. Оларды киіндіреміз, тамақтандырамыз. Пасудасын жуамыз, сосын үлкен адамдарға еще психиатрымыз, еще жағы сосолог бәрін өзіміз істейміз. 150 мыңнан түсіп тұрды бізге, осы айда 283 мың түсіп тұрды. Өткен айда жаңағы істеген қыздардың айлығы 210 мың алған, маған 168 мың түсіп тұрды. Сонда почти енді 40-50 мың теңге ақша жоқ. Біз ол мен істемеймін, сен істе деген әңгіме жоқ, көрдік па тазалап аламыз болды. Бұл орталықта қариялардың көңілін тауып, толыққанды қызмет жасап жүрген 120-дан астам маман бар екен. Алайда олардың барлығы бірдей қаражат алмады деген сөз емес. Айлық жалақы есептеу бағдарламасынан шыққан ақаудың кесірінен дұрыс аударылмаған дейді орталық басшылығы. Бізде зарплата толығымен бәріне бірдей жіберілген. Бірақ жіберілген зарплатаның толықтығына қарамастан, кейбір қызметкерлердікі азырақ түсіп қалған, то есть жарты зарплата көлемінде. Өздеріңіз білетін зарплата алатын программаның ақаулығына. Ол ақаулық шыққан бойында бүгін таңертең, то есть біз жиналыс өткіздік, түсіндірдік. Бағдарламадан шыққан ақау бәрімізді әуреге салды деген басшылық енді жалақыларын толық ала алмаған жұмысшылардың ақысын осы аптада толық төлейміз деп отыр. Ал қараусыз қалған қарттарды күтіп жүрген қызметкерлер енді уәденің құр сөз күйінде қалмай, орындалуын асыға күтетіндерін айтады. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро. Елімізде көмір бағасы тағы қымбаттады. Әсіресе солтүстік Қазақстанда құрытының бағасы 20%-ға дейін шарықтап кеткен. Тұрғындар қымбатшылық қалтаны қағат десе, көмір сатушылар өндірушілер бағаны өсіріп жібергенін айтып ақталуда. Ал бәсекелестікті қорғау және реттеу департаментінің өкілдері бағаны негізсіз көтерген кәсіпкерлерге қарсы тексерісті бастап кетті. Толығырақ өңірдегі әріптесім Руслан Жасланұлының бейнематериалында. Қыстың қамын жаз ойлайтын Надежда Швап көмір бағасының қымбаттауы жылда қайталанатын сценарий деп күрсінеді. Қария Зинаят ақымды қайда жеткізерімді білмеймін дейді. Себебі Шұбаркөлден келетін қарауытының бағасы 19 мың теңгеге бірақ өскен. Мне нужно 6 тонн на зиму. Мен бір қысқа 6 тонна көмір аламын. Енді оған 60 мың теңге керек. Одан бөлек 60 мың теңгеге отын алуым керек. Бұл менің бір айлық зейнетақымнан да көп. Қысқа дайындық қиын болып барады.
Шубаркөлден бөлек екібастұз бен Майкөбенің көмірде 1,5 теңгеге өскен, ал халық арасында ең жоғары сұранысқа ие қаражыра көмірінің бір тоннасы 20,000 теңгеге жуықтайды. Кәсіпкерлер барқынаны өндірушілерге сілтей салды. Сондай-ақ тасымал құнының қымбаттауы жығылғанға жұдырық болды деп отыр. Шубаркөл көмірін өндірушілер бағаны өсірді, әрі темір жол арқылы жеткізу бағасы көтерілді. Біз Ресей темір жолына тәуелді болғандықтан солардың қойған бағасын төлейміз. Есептеп келгенде 19,000 теңгеден арзан сату тиімсіз. Шенеуніктер көмірдің бір тоннасы 2,000 теңгеге дейін көтерілгенін жасырмайды. Бәсекелестікті реттеу және қорғау департаментінің өкілдері бағаны негізсіз өсірген кәсібиелеріне қатысты тексерісті бастап кетті. Цены на розничную реализацию. Кәсіпкерлер бағаны қаншалықты заңды түрде өсіргенін есептеп саралаймыз. Барлық шығындарын есептейміз. Ал көмір бағасы негізсіз өсірген дәлелденсе, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мамандар кәсіпкерлердің қызметін тексеру бір ай уақытқа жалғасатынын жеткізді. Ал қысы қатты әрі ұзақ болатын теріскейдің тұрғындары көмірді сатып алып, алдын ала қамданбасақ баға ырық бермейді деп ашулы. Руслан Жасұланұлы, Асар Ербұлан, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Тазы жанашырлары елімізде ұлттық қаңшылық күнін бекіту түсініп отыр. Пікірлерінше жаңа мереке қарашаның алғашқы жексенбісінде тойланған абзал. Әрі ұлттық спорт қауымдастығы шырға тарту федерациясымен толыққанын қалайды. Бұл тазылар жарысының танымалдылығын арттыруға ықпал етпек. Сондай ақ асыл тұқымдық майды баптап, ұлттық құндылықты дәріптеп отырған саятшылар тазыны шекарадан шығаруға тыйым салуды сұрап отыр. Тазағанды тазыны баптап, ұлттық құндылықты дәріптеуге күш салып жүрген ит жанашырларының бірі Абзал Досман. Итбегі қалаға көшкелі ата кәсіптен қол үзіп қалып, 2006 жылдары қайта бастадым дейді. Номад ұлттық аңшылық қоғамдық қоры да осы игістің бір мысалы екен. Айтуынша қазір 20-ға жуық тазыны күтіп баптап отыр. Күн ертең асыл тұқымды құмайлар дүниежүзілік көшпенділер ойынының ашылу салтанатына қатыспақ. Әрі Абзал тазыны баптаудан бөлек насихаттау да зор маңызға ие деп санайды. Мәселен, бүгінде тазының стандарттары бекітілген. Жақында текті жануар кинология одағының тізіміне де енгізілмек. Ұлттық аңшылық күні деген мереке ресми түрде бекітілу керек. Ол біздің ұсынысымызға сәйкес, бұл әр жылдың әр қараша айының алғаш жексенбісіне тойланса, атап өтілсе жақсы болады. Өйткені қарашаның басы қаң сонар. Сол тазылар күнінде, ұлттық аңшылық күнінде атап өтіп, ары қаратай салбырын сейіл ұйымдастырып кетуге болады. Сондай ақ Абзал тазылар жарысын спорт ретінде тіркеп, ұлттық спорт қауымдастығына қарасты шырға тарту федерациясын құруды ұсынады. Әрі тазағанды текті тазыны шекарадан шығаруға тыйым салуға жеттеп отыр. Не мемлекеттік органдардың арнайы рұқсатымен ғана шекара асуы керек. Оған қоса тазыны басқа тұқымдармен араластырғандар жауапқа тартылғанын қалайды. Бұл асыл тұқымды құмайлардың тегін бұзбай сақтауға мүмкіндік бермек. Ал өмірін таза баптауға арнаған Геннадий Михнов еркін өскен құмайдың алмайтын аңы жоқ деді. Демек, иттерді жаттықтыруға да көп көңіл бөлінгені жөн. Выходишь вот на прогулочку каждый раз. Күшіктерге еркіндік беру керек. Бастысы сол, түзге шығарып, серуендетіп бойларын үйрету қажет. Былайша айтқанда, әлеуметтендіру керек қой. Сол кезде тазы ештеңеден қорықпайтын болады. Біз базадағы тазыларды атқа мініп бір айналдырып қайтамыз. Жүйрігінің жылдамдығы сағатына шамамен 68 шақырымға жетеді. Жетпейтін, алмайтын аңы жоқ. Қалар кезінде асыл тұқымды құмай барын естіп, базаға бала шағасын ертіп келетіндер көп дейді саятшы. Қажет болса, арнайы экскурсия ұйымдастырып, әр тазына жеке таныстырады екен. Абзалдай азаматтарымыз осы тазының ұрпаққа тәлімдеп ары қарай күтіп, бізге ұрпағымызға осы кішкентай балалар көрсін деп ұстап отыр. Сол енді бала шағымызбен келіп отырмыз, көрсетейін деп. Біздің аты бабамыз бізге қандай байлық қалдырған. Негізгі ойымыз қазақ тазысын ұлттық брендке айналдыру деді Абзал Досман. Ал бұл мақсаты орындалу үшін ұсыныстары қолдау табуы қажет. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Дәл қазір «Қызыл шербет» телехикаясының екінші бөлімін тамашалаңыздар. Түріктің шытырманға толы туындысы тосын оқиғалармен жалғаспақ. Айта кетей, «Қызыл шербет» телехикаясының тамашалап қана қоймай, байқауға қатысып ең басты жүлде Түркияға жолдама мен апта сайын ойнататын техникалық жабдықтарды ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Ендеше Түріктің әйгілі актерлары сомдайтын сериалды бірге көрейік. Ал біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.